Саты барда аты жоқ. Қарағандылық тұрғын ақпараттық базадан жеке сәйкестендіру нөмірін таба алмайды. Жеке сәйкестендіру нөмірінің жоғалуына не себеп? Нөмір иесін қайтаралама? Тілші біліп көрді. Наталья Харитонова Қазақстанның тумасы, алайда Ресейге көшіп, сол елдің азаматшасы атанған. 2 жыл бұрын келісімшартпен жұмыс істеу үшін туған жеріне оралыпты. 2 апта бұрын 2 жыл бойы пайдаланған жеке сәйкестендіру нөмірін жоғалтыпты. Нотариус у меня не высветила. Нотариуста менің Қазақстанда жүргенім шықпады, бірақ менің осы жақта жүргеніме 2 жыл болды. Наталья халыққа қызмет көрсету орталығына барып, жеке сәйкестендіру нөмірін растауға өтініш білдіріпті. Олар оны көші-қон полициясына жіберген. Бірақ полицияға үш рет барса да нәтиже жоқ. Жалғыз жауап күтіңіз. Не в поликлинику, если вот даже... Ауырсаң емханаға да бара алмайсың. Жеке тұлға екеніңді растау керек. Жеке сәйкестендіру нөмірінсіз дүкенде де коммуналдық шығынды да төлей алмайсың. Мен адам сияқты өмір сүрейін десем, құжат жүзінде жоқпын. Бүгін күні Наталья бірде-бір мекемеге кіре алмайды, себебі ашық қосымшасы керек, ал ол үшін жеке сәйкестендіру нөмірін талап етіледі. Анықталғандай, мұндай қиындыққа көптеген шетел азаматтары тап болады екен. Оған себеп, шетелдіктердің жеке сәйкестендіру нөмірі сақталатын ақпараттық база мемлекеттік кірістер комитетінен Ішкі істер министрлігіне беріліпті. Аталмыш адамдарда бірнеше жеке сәйкестендіру номері болып қалды, сол себепті жеке сәйкестендіру номері өз жұмысын тоқтатты. Оны қайта іске қосу үшін халыққа қызмет көрсету орталығына бару керек. Көші-қон қызметі мамандарының сөзінше, шетел азаматтарының бір басында 8 жеке сәйкестендіру нөмірі болған оқиғалар кездесіпті. Бүгінгі күні барлық шетел азаматтарына нөмірлерін тексеруге кеңес беріледі. Түзетуді министрлік енгізеді екен, алайда ол іс 15 күннен бір айға дейін созылуы мүмкін. Аян Алматылы, Ирина Нинашева, Данил Заславский, Бесін Шарна.